Армысыздар достар, ертең жерлесіміз Олимпиада және әлем чемпионы Данияр Елеусінов Ақштың Бостон қаласында кәсіпқой боксдағы 4-ші айқасын өткізеді. Жекпе-жекті тікелей эфирден Хабар телеарнасы көрсетеді. Сондықтан таң әлекеуімен сағат 6:00-де Хабар арнасын қосыңыздар. Ал Деметриус Андраде мен намибиялық Уолтер Котондоква андеркартында өтетін айқаста Даниярдың қарсыласы америкалық Мэтт Доэрти болмақ. Азулы қарсылас деп айта алмайсың. 2015 жылдан бері кәсіпқой бокста жүрген 30 жасар Доэрти бүгінге дейін 14 жекпе-жек өткізіп, соның 8-інде ғана жеңіске жетіпті. 5-еуінде жеңілген, 1-еуінде тең түскен, бірақ ешқашан нокаут алып көрмеген. Сонымен 6 раундқа жоспарланған айқаста жерлесімізден не күтуге болады? Даниярдың ағасы бүгінде кәсіпқой бокста қарсыластарын қоғадай жапырып жүрген Дәурен Елеусінов пікірін білген едік. Басында әрине мен өзім Даниярға мысалы кішкене жеңілдеу қарсыластар қалар едім. Неге? Өйткені оның бәрі тәжірибе. Мысалы көптеген промоутерлер мысалы біреуді жұлдыз қылып өсіргісі келсе жеңілдеу береді да. Ол құлатады, ұрады, оның бәрі өзін жақсырақ сезінеді. Даниярдың жалпы кәсіпқой бокстағы аяқ алысына әлеуетіне қаншалықты баға бере аласыз? Қазір енді баға беретіндей жекпе-жек әлі көп емес қой, 4-ші жекпе-жек иншалла. Бізде енді Даниар 3 жекпе-жек өткізді, соның біреуінде біріншісінде нокаутқа түсірді, екіншісінде үшіншісінде нокаут күттік бізде. Бірақ енді құламай қойды ма, құлата алмады ма? Сіз қалай ойлайсыз, қандай не жетіспеді сондайда? Сол бағанағы құлату тәжірибесі жетіспеді деп есептеймін. Өйткені ол жерде Даниар құлататын боксшы емес қой, техника. Жоқ, техника емес, бірақ ана пішіркімен жақсы тиеді. Бәрібір де жақсы еді. Мысалға соңғы бұл жекпе-жегінде ол екі рет тигізді, бір рет бастан, бір рет бауыдан тигізді. Бірақ бағанағы тәжірибенің жетіспеушілігі, бойлардың аздығы ма, әлде болмаса соперниктердің, қарсыластардың бойларының көп болуы оларға себеп болды енді, құтылуына, құламай. Өткізіп алғанын көрсетпей себеп шықты. Мен сыртынан қарап тұрғанда, телевизордан қарап тұрғанда, мысалы теледидардан көріп тұрмын оларға тиген. Ол уақыт тәжірибе. Жекпе-жекте сол жақта кішкене көп деген спаррингтер өткізіп, жақсы боксерлармен спаррингтер өткізгеннен кейін ол уақытымен келеді деп есептеймін. Және тағы да бір-екі жеңіл бойлар керек деп есептеймін өзі. Оның салмағы енді өте қиын салмақ. Екінші жартылай жеңіл салмақ. Бұл жерде Теренс Кроуфорд, Мэнни Пакьяо, Эрл Спенс, Шон Портер, Дэнни Гарсия, Кит Турман бар, Джесси Варгас бар. Қаншалықты қиын болады болған? Қазір маған Турман мен кім Эрл Спенс ең мықтылардың бірі деп есептеймін. Жас және мықты. Тәжірибелер жасындарына қарамай мол. Солар ең мықты деп есептеймін. Кроуфорд бар әлде. Кроуфорд. Пон фо пон король. Тафити доказа Томна Даниэль Елеусінов.